Сіздерге достар, біз бүгін Бравл Старс деген ойынын түсіретін боламыз. Жақында мен осы канал, осы бөлек канал ашатын боламын. Иә, енді видеоны бастайын. Не бар екен мұнда? Скиндар, скиндар, скиндардың басқа түгі жоқ. Новый деп бірдеңке шығып тұр. Ең соңғы рет кеше ма, 2 күн бұрын ойнадым да, сол кезде ойнағанмын. Енді қазір бастайық. Кішкене мықты персонаждармен ойнап жүргенбіз. Иә, мен ботпын. Көп ойнамаймын, если что. Бұл ойында персонаждар да бот. Ол бізде бір гол. Біздер құр отырмай арнаға тіркеліп отырмыз. Ол өзі екі гол. Бір екі үш катка ойнаймыз да, ана видео аз-ақ болады. Короче, міне, менің персонаждарым көрсетіп кетейін осынша ғана. Тоғыз ақ персонаж бар. Короче. Қазір тағы да ойнайтын боламыз. Боттармен бірге. Ол бізде жақсы персонаждар. Мыналарда да жақсы екен. Өс. Енді атайық. Оп, адам екен. И потом, короче, менде топ. Ай, ё. Мое. Жиналмай алмай қойдық. Енді жина алмай қойдық, достар. Осындай видео болды. Енді осыдан басқа не түсіремін? Бүгін екі видео түсірдім осы. Екінші Майнкрафттан қала салып бастадым деген видеоны қарап кетіңіздер. Осы видеоға, осы видеоны да қарап кетіңіздер. Сіздерге рахмет айтамын, өйткені менде жақында ғана 31 подписчик болды. Иә, достар. Рахмет айтамын өте көп-көп. Енді бұл қысқа видео болды. Неге екенін білмеймін. Әйтеуір қысқа видео болды. Желание болмай тұр видео түсіру. Жаңа ғана өткен видео түсір. Короче, достар,